Қазақстан Республикасының жоғары сот кеңесі жаңа кассациялық соттар судьяларының бос лауазымдарына конкурс жариялады. Мемлекет басшысы 2023 жылы алғаш рет дербес кассациялық соттарды құру қажеттілігі туралы айтты. Аталған тапсырманы орындау мақсатында 24 жылғы 5 шілдеде Қазақстан Республикасының сот жүйесі және судьяларының мәртебесі туралы конституциялық заңға қылмыстық, азаматтық және әкімшілік істер бойынша жеке кассациялық сот құру туралы түзетулер енгізілді. 24 жылғы 27 желтоқсанда президенттің жарлығымен Астана қаласында 3 жаңа кассациялық соттар құрылды. Олар өз қызметтерін ағымдағы жылды 1 шілдесінен бастайтын болады. Судьялардың 9 съезінде мемлекет басшысы кассациялық соттардың және олардың қарайтын істерінің маңыздылығын ескере отырып, осы соттардың құрамына ең білікті, ең тәжірибелерді судьяларды іріктеуді тапсырды. Осыған байланысты жоғарғы сот кеңесімен Астана қаласында кассациялық соттар судьяларының бос лауазымдарына конкурс жарияланды. Атап айтқанда, азаматтық істер жөніндегі кассациялық сотқа 39 орын, қылмыстық істер жөніндегі кассациялық сотқа 29 орын, әкімшілік істер жөніндегі кассациялық сотқа 19 орын. Конкурсқа қатысушыларға қойылатын талаптар ол 18 жыл заң өтілі бар, немесе 8 жыл судьялық өтілі бар, оның ішінде 3 жыл облыстық сотта істеген азаматтар қатыса алады. Конкурсқа қатысу үшін құжаттар тізбесі кеңестің ресми сайтында орналастырылды. Құжаттарды 25 жылғы 12 ақпанды қоса алғандағы мерзімде жоғары сот кеңесіне ұсыну қажет.